Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге ашытқысыз қамырдан картоп қосылған пирожки дайындаймын. Қамырды илеу үшін терең ыдысты қолданыңыз, ол құрғақ және сұйық ингредиенттерді араластыруға ыңғайлы. Оған ұнның жартысын електен өткізіп алыңыз, ұсақ қоқыстарды кетіру және қамырды оттегімен қанықтыру үшін оны електен өткізіп алу керек. Қамыр сол кезде үлпілтек болады. Ұнның ортасында шұңғыл жасаңыз және оған тұз салыңыз. Сосын ақырындап жылы су құйыңыз. Сұйық компонентті міндетті түрде құрғақ құрамға қосыңыз. Керісінше емес, бұл қамырды жақсы шығуынан бір тәсілі. Илеп жатып, ортасында сұйық май құйыңыз. Сосын қамырды жақсылап илеңіз. Ол сәл серпімді, бірақ жұмсақ және қолыңызға аздап жабысқақ болып шығу керек. Қамырды қатты қатайтпаңыз. Қамырдың бетін жауып, 30-40 минутқа демалдырыңыз. Глютеннің таралуына көмектеседі және жұмысты жеңілдету үшін. Мұндай қамырға кез келген толтырғыш сәйкес келеді. Қуыру немесе пеште пісіру кезінде ағып кетпес үшін салмасын сұйық болмауы керек. Мен езілген картоп пюресін алдым. Салмасы ретінде тәттілерді де қосуға болады, мысалға тосап немесе джем. Қамырды 10 бөлікке бөліп, оларды шарларға айналдырыңыз. Ондалған столдың бетіне қойып, оқтауды дөңгелек пішінді жасаңыз. Қолыңызды майлап, немесе онмен майлау арқылы пирожки жасаңыз. Бірақ пирогта он көп болса, пісіру барысында қаттылау болып шығатынын ұмытпаңыз. Қамырды қолыңыздағы жарты сантиметр дөңгелек қабатқа жайып, бір жағынан қамырды қысып қоятындай қамыр қалдырып, картоп қосылған толтырманы салыңыз. Толтыру мөлшерін өз қалауыңыз бойынша реттеңіз, толтырманы салып, бетін видеодағыдай етіп бүгіңіз. Бетін жұмыртқаның сарысымен жағып, бетіне кунжут немесе мак сеуіп, қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минут пісіріңіз. Ашытқысыз және содасыз суда дайындалған қамыр ауыр және кішкене қаттылау болып шығады. Сондықтан бұл пирогтарды пісіргеннен кейін бірден ыстық күйінде жеген дұрыс. Ұн мен нан өнімдерін дайындау кезінде ұн мөлшері ешқашан алдын ала анықталмайтынын білгеніңіз жөн. Бұл индикатор әрдайым өзгеріп отырады, өйткені ұнның ылғалдылығы әртүрлі болуы мүмкін. Ұнтақталған дәрежесімен, глютеннің деңгейімен және басқа индикаторлармен ерекшеленеді. Бұл оның қамырдағы сұйық қоспамен байланысу қабілетіне әсер етеді. Сондықтан илеп жатқанда қамырдың сұйықтықпен илену барысын қадағалаңыздар. Осымен біздің өте дәмді пирожкиларымыз дайын болды. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Махаббатпен дайындаңыздар.